Атырауда республикалық лекторий өтті. Ауқымды шараға Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері, қоғам қайраткерлері мен сарапшы ғалымдар қатысты. Президенттің ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы бірлігі бекем ел руханиятында алар орны ерекше дейді. Кездесуде өзге этнос өкілдеріне қазақ халқының салт дәстүрі туралы кеңінен мағлұмат берілді. Сондай-ақ, басқосуда төл тарихымыз бен ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу тұрғысында дәрістер оқылды. Жилағандар ұлттық сусынымыз қымыздан дәм татып, киіз үйдің ішіндегі құнды жәдігерлермен танысты. Бұл Бейбарыс бабамыздың, Құрман бабамыздың, тіпті кеше өткен Фариз апамыздың, Төлеген Айбергеновтің мысалы отаны болғандықтан, олардың ұрпақтарының да рухани бай екеніне күмән жоқ. Сол рухани бай ұрпақтың ортасына келіп, біздің 70 жылдық кеңес дәуірінде ұмыт бола бастаған қазақтық салт дәстүр, рух, сана соны жаңғыртып, өзіміз қуат беріп, және олардың қуат алуға келдік.